И бәріне ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Евро KZ, және бүгінгі видео, достар, біз тағы да Брейнрот эволюцияны жалғастыратын боламыз, достар. Және де бүгінгі серияда, достар, біздің мақсатымыз 72-73 уровеньге көтерілу. Достар, бұл жақта деген даму деген прям жаман қиын да. От того, что, достар, сендер бір уровеньде көтеру үшін 3-4 сағат құртасыңдар да. Ойлаңдаршы, мына жерден кету үшін сонда бізге примерно бір күн уақыт керек, достар. Қиын бұны өту, прям қиын да, оп оңай емес, достар. Бұны көмексіз өту тіпті вообще невозможно десем де болады. Ойлаңдаршы, 78-ші уровеньге дейін сен қашан жетіп бітесің, достар? Қараңдаршы, мына жерлерде уже аз ақ та. Мына, мысалы, жеті ақ мына жерде да, ал мына жерде тоже жеті. Бірақ, достар, бұл жақта білмеймін не үшін екенін, әйтеуір жаман өте қатты қиын болып жатыр маған, шынымды айтсам. Сол үшін бізге және де, достар, Абылай деген подписчик көмектесіп жатыр. Ол да өзі бұл жақтан кеткісі келеді. Ол да қазір енді 75 уровень, менде болса 72 уровень, достар. Бірақ бұйыртса, әрине, міндетті түрде бұл жерден кететін боламыздар. Ал онда кеттім мен, жинай берейін хпны, достар. Ол оны істемес жатпы, давайте бүйтейік: біз мына жаққа келейік та, сундук, бағана сундук біз алдық, мынандай тигрдің ящигін. Давайте, түсіп кететін шығар міндетті түрде, көрейік та. Түседі, түссе түседі, түспесе қояды да, достар. И түсейін деп қалады да, аналардың екі арыстанның ортасына тоқтайды. Ой, арыстан деппін ғой, достар, жол, екі жолбарыстың ортасына тұрып қалып, түспей қалады ғой, ә, достар. Давайте біз онда, кеттім онда мен хпны жинауды бастайын, достар. И, достар, біз Абылай гейм деген подписчикпен мына ящиктермен осыны ауысайын деп жатырмыз. Және бұл ящик, достар, тигрдің ящигі, яғни мына жерде бағана пайда болған тигр ше, соның ящигі. Давайте онда өзімізге удачаны сразу ішіп ала салайық. Сөйтейік та, сол ящик давайте ашайық сразу үшеуін. Давай, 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 достар, қараңдар, сендер лайк басыңдар, бізге қазір түсіп кетеді, көресіңдер. Достар, лайк басыңдар, сразу түседі бізге. Басыңдар ма лайк, достар? И бізге, достар, түспеді. Значит, лайк баспағансыңдар деген сөз, достар. Қараңдар, мынау несі, құйрығы 147 тұрады екен. Ал бірақ грейпфруттың өзі, достар, өте көп береді екен. Қараңдар, бізде қазір 409-дан бар екен, мына жақта екеуі 460 бар екен. Және біздің ана Реал Нойрикс деген подписчик берген. Және мына жерде 4,5 мың бізде ең аз беретін питомец, достар. Өте өте жақсы. Онда мен кеттім, ары қарай жинай берейін. О, достар, қараңдар, мен дәл қазір уровенімді көтердім. Көріп тұрғандардай, біз қазір ғана мынандай секретный как көріп жіберейікші қандай қосқанымызды. О, тұрған снайперская винтовка ма, сондай бір нәрсе, осындай креветка плюс винтовка ма, в общем, сондай бір нәрсе болып кетіппіз, достар. Бұл бізге 250 сп береді екен, бізден 2,5 есе мықты сияқты, достар. Давайте онда қазір өзіміздің қайтадан мынауымызды киіп ала салайық, медузиімізді. Қараңдар, біз қазір қанша урон кетіретінімізді. Ема, достар, біз 2,92 дециллион кетіреді екенбіз, почти 3 дециллион, достар. Бұның өзі өте өте үлкен болып табылады бізге. Онда, достар, біз ары қарай жинай берейік. Достар, біз жаңа ғана тигринидің ящигін кішкене жинап алдым. Ал давайте енді осыны ашып жіберейік. Түсе ме, түспей ме, қазір көретін боламыз. Достар, сендер лайк бассаңдар, бізге міндетті түрде түсетін болады. Көрейікші, достар. И, достар, түспеді. Әрине, бізге түспейді всегда. Ал, достар, онда біз жаңа ғана мен ящиктер жинап келдім. Оны, достар, қазір біз ашып жіберетін боламыз. Соны, достар, қараңдар, бізге қазіргі кезде 32 мынандай vault crate деген бар екен. Давайте онда біз қазір өзімізге мына удачамызды ішіп алайық. Сөйтіп та, давайте жайлап жайлап ашып басайық, достар. Сегіз штук ашып жатырық. Пожалуйста, берші, пожалуйста, өтініш, бере қойшы. Неге қиналып жатсың? Бере қойшы бизонтені. Мә, достар, осы қараңдаршы, осы ойынның разработчиктері осындай бермейді осындай. Қараңдаршы, 200 аштым мен, 200. Ойлаңдаршы, 200 штук, үш икс удачамен 200 штук аштым, әлі бермейді, достар. Мә, че за разработчиктар, достар? Қараңдаршы, дым беріп жатқан жоқ бізге мүлдем. Қазіргі кезде мүлдем тым беріп жатқан жоқ бізге. И, достар, тағы да, как всегда, бізге дым бермеді. И мынау, достар, соңғы ящик беретін шығар бір нәрсе деген үміттеміз. Давайте, достар, сендер лайк басып кетіңдер, сол кезде бізге түсетін болады. Достар, басыңдар ма лайкты? И, достар, өкінішке орай, бізге де тағы да түспей қалды. Ема, достар, қараңдар, бізге, короче, андай не басса болды, прикиньте. Мынандай жаңадан ивент, достар, қараңдар, анандай не дейтін еді, достар, Лос Вакитас па, қалай еді сол? В общем, осы ивент басталып жатыр бізде қазіргі кезде, достар. Және де мен сендерге айтатыным, бұл бүгінгі күн емес, достар. Қараңдар, мен қазір түсіріп жатқан видео, түсіріп жатқан күн бар ғой, бұл негізі бүгінгі күн емес, достар. Бұл мен уже қазір мына видео түсіріп жатқан видеоны мен мына қазіргі кезде түсіріп жатырмын, достар, иә. Бұл ертеңгі күн, достар, түсініп тұрсыңдар ма соны? Мына жерде Лас Вакитастың ящигін алып кетейік. Сөйтіп, Ларила Десертке барайық тез тез. И сол жерден де тез тез бағанағы Өзіміздің Лас Вакитас дегеннің ящигін алып кетейік, достар. Давайте іздеп келейін мен, достар. Сол кезде, короче, жалғастыратын боламыз оны, достар. Ал, достар, онда мен қазір Лас Вакитастың ящиктерін жинап келдім. Қарасаңдаршы, қанша ящик: 35 ящик. И, достар, біз 35 ящик жинап тастадық. Давайте бірінші очередь мына екі болмайтын ящикті ашып тастайық, достар. Сөйтейік та, давайте, достар, біз Лас Вакитас крейт дегенді ашып жіберетін боламыз, достар. Хе-хей, давайте онда біз бірінші, достар, 3x удачамызды ішіп алайық. Ал, достар, онда қазір біз, давайте, онда мына бағанағы жинаған Лас Вакитасты ашып жіберейік, достар. Кеттік. Ал, достар, біз біріншісін ашып жатырмыз. Не түседі екен бізге, достар? И бізге, достар, какой-то бір говно түсті. Достар, бізге ше, осы Лас Вакитас түсіп кету үшін сендер лайк басуларың керексіңдер, достар. Лайк басып, арнаға тіркелу керексіңдер. Давайте, достар, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңдерші, достар. Сол кезде бізге мынау Лас Вакитас Сатурнитас деген түсіп кететін болады, достар. Давайте, лайктарың басыңдар ма? Қазір түсетін болады, қараңдар. Сендер лайк бассыңдар, егер сендер, түседі бізге міндетті түрде. Достар, лайк басыңдар ма? Қазір көретін боламыз. И, достар, лайк баспапсыңдар сендер. Мә, достар, қалай лайк баспайсыңдар осындай ұзақ, соншама уақыт құртып түсіретін видеоға? Достар, қараңдар, қазір бізге түсетін болады. Сендер лайк басыңдар, басыңдар ма? И, достар, ой, достар, араларыңда біреулерің баспай отырсыңдар. Барлықтарың бірге бассаңдар, достар, түсетін болады бізге қазір. Давайте, басыңдар, давайте, достар, лайк басып, ана тіркелуді ұмытпаң, комментарий жазып беріңдер, түсе ма, түспей ме бізге қазір. Давайте көрейік. Ал, разрабтар, беріңдерші, пожалуйста. И, достар, бізге бермеді разработчиктар. Ал, соңғы үш ящик қалды. Түсе ме екен, түспей ме екен, көретін боламыз, достар. И ай, достар, ай, достар, ай, достар, ай, түспей қалды, өкінішке орай. Ладно, ештеңе етпейді. Онда біз, достар, әрі қарай жинауды жалғастыратын боламыз. А, достар, сосын мына жақтан ше, мынандай заттарды алуды ұмытып кетіппін. Давайте мынаның бәрін алып жіберейік. Сөйтейік та, достар, как раз осымен осы мына екі тигр фрут деген ящикті ашып жіберейік, достар. Қараңдар, бізге қазір түсіп кетеді, егер сендер лайк бассаңдар. И, достар, лайк. О, достар, қараңдар, және бізге мынандай жер нәрсе пайда болыпты, 4,5 мың беретін чомпкин дейді. Біз оны кие алады екен ме екенбіз, достар? Сол қызық болып тұр бізге. Иә, достар, өкінішке орай деп қоймай, достар, иә, достар, қуанышқа орай, біз кие алады екенбіз бұны. Бірақ какая разница, достар, бәрі бізде и так та 4,5 мың еді. Бірақ кейін, достар, мына акулаларды еще бір бірімен қоссақ болады, достар. Ал, достар, қараңдар, мен қазір мына үш акуланы бір бірімен қосатын боламын, достар. Көріп тұрғандардай, бізде енді, достар, 6750-лік акула бар, достар. Қараңдар, 6750, 6750, 4,5 мың, 4,5 мың, 4,5 мың и 3750, достар, көрдіңдер ма? Енді біз одан да көп дамаг кетіретін боламыз. Ал, достар, қараңдар, мен дәл қазір жаңа ғана барып Бизонты Джупитери деген жерге барып, достар, қараңдар, 51 ящик жинап келдім, достар. Ал онда біз мега удачамыз ящикті, достар, давайте онда ашып жіберейік смело. Ал, кеттік. Ал, достар, біріншісінде мына грейпфрутты ашып жібере салайық. Ол түсе ма, түспей ме, оны пока что біз білмейміз, достар. И, достар, бізге түспеді, өкінішке орай. Давайте, кеттік, онда ашып бастайық, достар, біріншісін. Давайте, достар, лайк басып кетіңдер, сол кезде бізге міндетті түрде түсетін болады. Давай, давай, давай. И, достар, түспеді, прикиньте. Йо, 240 ящик аштым ғой, неге түспейді, достар, мынау? Айтыңдаршы соны, комментарий жазыңдаршы, неге түспейді мынау? Түсті, достар, ақыры дегенде түсірдік қой, достар. Ё-моё, достар, ақыры уже 100 жыл бойы 200 ящикті ашып, достар, біз мына мал брейнротты ақыры алдық қой, достар. Йо, достар, мына бизонды әрең алдық қой. 275 триллион береді екен, күшті. Зато бізде қазір одан сайын көп дамаг кетіретін боламыз, достар. Қараңдар, енді бізде зато 120% буст, яғни, достар, бізде қазір енді 12 секретный брейнрот бар, достар. Уже бір қараңдар, қанша брейнрот қалған бізге? Тек қана алты ақ брейнрот қалды. Біз 18-інің бәрін алып тастадық, енді осы алтауы ғана қалды, қалғанның бәрі бар бізде, достар. Мына жерде көріп тұрғандардай, бізде қазір мына жақта бір қандай зат, достар, погода болады екен. Бұл погода біз немесе мынау түссе күшті болатын еді, мынау, немесе мынау автобус, немесе мынау мысық, немесе мынау, вообще мынау түсіп кетсе күшті болар еді, достар. Немесе мынау болса, вообще, достар, айта алмаймын вообще. Достар, қараңдар, біз подписчикке мынандай заттар беріп жатырмыз: 3000, 3000 және де мынандай 367 деген заттарды беріп жатыр, достар. Ал, достар, онда біз қазір мына жерде бізде аркад ивенттегі бесеуін ашып жіберейік, достар. Сонымен көретін боламыз бізге не түсетінін. Әрине, бізге жақсы нәрсе түспейтін шығар, енді жақсы деген мықты нәрселер түспейтін шығар. Достар, сендерге осы видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Және де комментарий жазып кетіңдер, достар, қандай видео түсірейін, немесе араларыңда егер андай Уровеньдер 80, 90 немесе 80, 90 деп қойыңыздар, бір 80 уровень, сондай жоғары уровень болса, сендердің осы әлемнен өтіп кеткен араларыңда адамдар болса, достар, міндетті түрде комментарий жазып кетіңдер, достар. Себебі маған қазіргі кезде өте қатты көмек керек болып тұр. Сол үшін, достар, давайте, осы ойынына көмектескілерің келсе, комментарий жазып кетіңдер қаншасыншы уровень екендеріңді, достар. Сендерді қабылдайтын бұрын друзьяға, егер сендерде осындай уровень болатын болса, достар. Онда сендер, давайте, достар, ондай болса, достар, видеоны ұнатты ойдамын. Сендерге лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Ал онда, достар, давайте.